Kimdir tamaktarında? As bolsun. Biz ertең жаңа мектепке барамыз ба? Иә. Сабақтан қалуға болмайды. Бізге сабаққа жаңа дәптерлер, портфель керек қой. Уайымдама қызым. Бәрін алып қой. Болдыңдар ма? Иә. Жақсы. Жаңа мектеп қандай екен? Білмеймін. Ақшаң бар ма? Дептерге жетеді, бірақ портфельге жетпейді. Ой, жан. Ас болсын. Мен болсын. Тара ғой бол. Мүмкін сен тағы бір жерге жұмысқа тұрарсың, мен енді балалармен шыға алмаймын. Ол үшін милициядан шығуым керек. Жарайтынды бір мәнісі болар. Қарыз алсам да табам. Біреу қуып бара ма? Асықпай жүрсеңші. Иә, шешең дұрыс айтады. Асықпай жүру керек. Шүт, сен жақсы білесің ғой. Таң атпай не болды? Ұрыс бастап? Шын ғой? Қойшы. Мен болдым, рахмет. Сен жата бермей, жұмыс іздесеңші. Бос емес пе? Әрине, шүде қолыңды босар. Тойға барам. Саған күнде той. Е, Дария. Құдалық қабырым, тамада болдым, шақырып жатыр. Ақшасын да береді. Шып-шып келесі тағы білем. Саған айттың не, айтпадың да бәрі бекер, ә? Ұтық қайда? Күйдіресің. Өзім түктейм. Маңғыра, аяғыңды дұрсап қой бол. Сақаң шиыр. Қазір шертесің, лақтырмайсың. Мен атайыншы? Ат. Сақаларды алып келші. Түсіндің ба? Шертуің керек. Ауыр сақал бол. Қараңдар. Мен қайда алып келімді, не істеп жатсыңдар? Сені бір бай отбасы асырап алғысы келеді. Мен сол үшін ұрлап кеттіңді? Мен сені ұрлаған жоқпын. Кел оған, кел оған. Көзің бар. Көзің бар, үлкен бар. Ар жақ көзің бар. Аузыңды ажа қой. Тіліңді шығар. Кел оған.
жүрегім тексерейік. Дем ала ғой. Өте жақсы. Тағы да. Жарайсың. Отыр. Жүр. Отыр. Отыр ол. Бері ғой қолында. Ағаның қолында бері. Бері ғой. Ақылды бала. Шыда. Қорқпа. Қорқпа. Шыда, шыда. Амансыңдар ма? Сіздер кімсіздер? Сендер кімсіңдер, а? Кімнің баласысыңдар? Біз Арман екеуміз Нұрлан әкемнің баласымыз. Аталарыңның аты кім? Өзім атамыз жоқ. Аталарың жоқ болғаннан кейін атын білмейді екенсіңдер ғой. Өйткені сендер жетімсіңдер ғой. Әй, қойсаңшы енді. Енді бұлар әлі бала ғой. Әй, ана жақтағы көшеге бар бойыңдар. Бар, енді мына көшеге жолаушы болмаңдар, ұқтыңдар ма? Барыңдар бар жүгір. Өзі менің немерелерім сияқты екен. Менің немерем бесте. Құдай қаласа биыл алтыға толады. Немерелеріңнің ауылға кеткені дұрыс болыпты. Мыналардан не үлгі алады дейсің? Мұндай балаларды көзі қиып қалай ғана тастап кетті екен, а? О, балай, о, балай. Кеше ходи, мама, папа. Асық ойнап келдіңдер ма? Не. Көп асық ұттыңдар ма? Гел, қалтамда көп. Мектеп алыста ма? Жоқ, алыста емес. Бірге барамыз ғой, сол кезде көрсем. Сабағымыз бірде уақытта бітсе, бірге қайтамыз. Аягөз екеміз таңертең оқимыз. Онда сен Аягөзге қарап жүр. Жарайды. Мектеп жақсы, ешкім тиіспейді. Иә, жақсы, ешкім тиіспейді. Көзіне не болған? Бұзау тепкен. Мектепте бұзаулар бар ма? Оны қайтесің. Сендер одамда сабақтарың туралы ойланыңдар. Сосын бұдан бұлай мен тыңдайсыңдар, себебі мен үлкенімін. Сабақтан шыққаннан кейін бәріміз бірге қайтамыз. Өйткен сендер адас кетулерің мүмкін. Айтпақшы, Арман мен Ермек қайда? Сендермен ойнап жүреді ғой. Білмеймін жаным, осында болған. Сендер үйдің ішін іздеңдерші, біз көшені қарай. Аягөз, жүр екеміз іздейік. Жүр. Біздің үй жақты қарап келейік. Ауылдағы немерелерің қашан келеді? Құдай қаласа келіп қалады. Ол мына жерден екі кішкентай бала өткен жоқ па? Алдымен амандасып алмайсың ба, айналайын ау? Соны айтамын ау. Амансыздар ма? Аманбыз. Былай қарай, төмен қарата. Кетті. Рахмет үлкен. Ие бола алмаса, сонша баланы асырап қайтеді. Өй, қолыңдағы ойыншығың қандай әдемі, а? Иә, ол ойыншықты мен сыйладым, оны маған дүкен сыйлаған. Бәрекелді. Ініңе сыйлағаның дұрыс. Аға деген ініге қамқор болу керек. Міне, мына ойыншықтар сендерге. Бұл менің балаларымның кішкентай кезінде ойнаған ойыншықтар ғой. Ала ғой. Дәжемі, ата. Сізде портфель бар ма? Портфель? Оны қайтесің. Сен мектепке бармайсың ғой. Анам мен әкемнің әпкелеріме портфель алуға ақшалар жоқ екен. Оны да табамыз қазір. Жаңылмасам, бір емес, бірнеше болу керек.
Hey, Мәлеки, көрдіңдер ме? Неше өгірік? Бал, жүріндір. Бәрінің. Аналарын іздеп қаға шарсындар, жүріндір. Донор қалай? Жаман емес. Операция қашан? Қандай? Бүйрегін қашан кесіп аласыңдар? Мен ештеңе кесіп алмаймын. Баланы тіріде жібереміз. Құр бүйректі алып кете салған оңай емес пе? Ол саған соқыршы емес алып тастайды. Баланы дайындау керек. Клиент кімнің бүйрегін алып жатқанын көру керек. Ақшанды қашан аламын? Клиент келгеннен кейін мен бүгін донор табылған жайлы айтамын. Баланы не істейміз? Мал бордақылап көріп кетіп, сол сияқты. Баланың жағдайын жаса. Ұйықтататын дәрі бар ма? Ешқандай препарат беру жол. Ағзасы таза болсын. Жүр, жүр ағай. Осында екенсіңдер ғой, Ермек, Арман. Мен уайымдап қалдым ғой хатты сендерді іздеп. Қамыршым? Ау. Сіз неге жылап тұрсыз? Жек, қуаныштан ғой сендерді көріп. Жыладым. Адам қуаныштан да жылай ма? Иә, балам. Қарлыға сен кешір. Іздеп қалдың ба? Екеуі үйдің қасынан өтіп бара жатыр екен. Үйге кіргізіп қонақ қылдым. Ештеңе етпес аға. Мазаңызды алған жоқ па? Қайда аға? Арекең мен Ерекең деген мен үлкен достарым ғой. Күнде қолға түсе бермейтін сыйлы қонақтарым ғой. Қонақтарыңыз сізді тонап бара жатқан сияқты ғой. Жоқ аға. Анашым, біз портфельмен көп ойыншық алып келе жатырмыз. Жақсы болған екен. Аға ертең бірақ балаларыңыз деп ұят болып қалады ғой. Жоқ аға. Келіп жатса бірге ойнайды. Рахмет үлкен сізге. Жүрші балам. Жүріңдер. Сендерді жеткізіп салайын. Ағай, рахмет аға. Ана қарлыға. Балаларға үлгереме жүр ау. Арасында ешжар ересек балалар бар. Бірін бір жетелеп өсіп кетеді әлі. Оның үстіне қанатты бір жағына шығып көмектеседі ғой. Әй, сол балаларға қараймын деп қанатжанға көңіл бөлмей жүр ғой. Сен мына түріңмен бір күні маған қалаға көшейік деп жүрмесең болған әйтеуір. Ойпырмай, не деген қатыгез болып кеткенсің, а? Енді не, саған қосылып егіліп жылайын ба? Ең болмаса, қал жағдайын барып біліп кесең болады ғой. Ана, малға кім қарайды? А? Малың ешқайда қашпайды. Күнде сол малдың аузына шөп салып жүрсің ба? Саған дауа жоқ. Әшейінде өз балам деп жаның шығып кетуші еді ғой. Енді неге бармаймын дейсің? Біз барғанда бір нәрсе өзгере қала ма? Айтшы өзің. Ойлашы өзің. Керісінше баланың көңілін бұзамыз. Одан да жеке жүріп үйренсін, қанаты қатайсын. Жетектеген таза түлкі алмайды. Қайда кетіп қалды екен? Оны таптыңыздар ма? Қайда жүр екен? Бақтаған үйінде жүр екен. Міне ойыншықтар. Бір біз құр жүрген жоқпыз. Міне мынау мектепке ұстайтын портфельдер. Таласпай бөліп алыңдар. Ой, рахмет. Мен кешіктім ау деймін, барайын. Жақсы аға, рахмет сізге. Жақсы, жақсы. Сау болыңыз. Мм.
Не болды бұдам? Бәрі жақсы ма? Бұрын Бекон мен Серуен дегенде ешкім алаңдамайды деді. Бірақ қазір сен алаңдайсың. Алаңдаймын әрине, сен мен баламсың ғой. Шын. Беконның алаңдайтын адам табылды ма екен? Табылды деп сен не екен? Ол жақсы бала ғой. Шын. Не болды? Махаббат толтырсыңдар ғой. Тез келіп қалыпсың ғой? Иә, портфелін таппадым. Тек қана дәптеріме қалам ұстап тұрған алдым. Портфелін Ермек тауып қойыпты. Қайдан? Өзінен сұрасаңшы. Таңда құрып отырмын, біздің сөзімізді тыңдаған болып тұр ғой, а? Шпион іштірлейді. Ұстау керек. Қарға ұста. Бақыр? Не істеп жүрсің? Сені күтіп жүрмін. Ойнауға шығасың ба? Жоқ, сабақ орындап жатырмын. Сен орындамайсың ба? Мен дайындап қойғам. Онда кешкісін ойнайық. Жарайды. Онда мен үйге барып тамақ ішіп келейін. Жарайды. Мақсатсың енді. Тезіре! Бас сұрағында! Ешкім масырап алмайтын болды ма? Жақында келіп алып кетеді. Оған дейін осында отырасың. Ал дәретханаға барғың келсе ше? Бар жаққа отырасың. Ұмытып қолмаған шығарсың. Қарным ашты. Көшеге кеттік. Дос, кірсеңші, жатып демалсаңшы. Кірмеймін, кірмеймін. Шәкен, кірмеймін. Мен шаршап тұрған жоқпын. Көшеге кеттік. Демалмаймын. Жоқ, дос, кірші. Шәкен. Бәрі көш. Шәкен, көш, кірмеймін. Кеттік, кеттік көшеге. Құдай, кірші болды, ішкендерін қаршын қойысын. Жо, тастамайым. Жат, дема бос. Шәкен. Шәкен, бастама. Жатшы, жатшы. Шәкен. Дарихош, ренжімеші. Той. Білесің өзі. Күнде той сендерге, күнде той. Барыш болды. Құшы, Шәкен. Жатшы, жатшы, сен аусын, жарыш болды. Кетпе, Шәкен, кетпе. Ол басты. Шәкен. Жатшы болды. Ертен қалаға барамыз. Немен неге? Неге істеш? Азық түлге келеміз. Ой, өткендегім қаны барып алып келдігіміз бі? Енді, барын келмесе бармай ақ қой. Өзің емес бі, күні бойы қақсаған. Одан да өзімнің барғым кеп тұр деп айтсаңшы. Ендеше бармаймыз. Сөзді қой, барамыз. Мен қазір бар бана, қоржынды дайындайым. Сен қоржынды қой отыр. Ал мен шай берші.
Же. Мен аспанын шөңш көріп тұрмын. Ол шөңш емес. Жеті арақшы. Не үшін жеті арақшы? Өйткені жетеу. Не үшін қарақшы? Білмеймін, ұйықташ. Жұлдыздар алыста ма? Өте алыста. Өте өте алыста ма? Өте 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 алыста. Бұл жат жейін. Жарайды. Менің анам жұлдыз аққанда арманыңды ойласаң, орындалады дейді. Жұлдыз қалай ағады? Аспанға ұзақ қарап отырсаң көресің. Бірақ олар өте жылдан болады. Арманыңды тез ойлап үлгеруің керек. Сен оныңды көрдің ба? Иә. Yeah. Не тіледің? Ештеңе. А мен пигон тез табылса екен деп тіледім дедім. Менің арманымның орындалуы мүмкін емес. Әке мүмкін емес деп ешқашан айтпасын дейді. Себебі кез келген арман орындалады. Сол үшін армандау керек. Менің арманым анамды бір рет көрім. Мүмкін көресің. Ол кісі бұл өмірде жоқ. Сондықтан орындалмайтын білем.
балалар, қолымызды иығымызға қоямыз. Алға екі рет, артқа екі рет айналдырамыз. Дайынсыңдар ма? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жарайсыңдар, ал енді қолымызды белімізге қоямыз. Оң қолымызды көтереміз. Солға екі рет, оңға екі рет иілеміз. Дайынсыңдар ма? Кеттік. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Ал, жарайсыңдар. Осы мен таңғы жаттығу аяқталды. Қазір қолдарын жуып, ас бөлмеге барыңдар. Қамат. Көзге не болды? Есікке ұрып алдым. Жаңа мектептің есігі қалай қарай ашылатынын білмейсің бе? Иә. Көмек керек пе? Жоқ, өзім аша аламын. Жарайды да, көзіңе қарап жүр. Қайырлы таң, анашым. Қайырлы таң, балапандарым. Ұйқыларың қанды ма? Иә, қанды. Жарайсыңдар. Қандай керемет ес? Иә, мен сіздерге тәтті күлше дайындап жатырмын. Қазір. Мінекей. Біз бүгін жаттығу жасадық. Ой, жарайсыңдар. Дәмгірін ыстыққа байла, иә? Қолдарың күйіп қалмасын. Жаттығу көп жасасаңдар, шымыр боласыңдар. Шымыр деген не ол? Мықты деген сөз, балам. Мен мықты болдым ба? Қане күшімді көрсетші. Иә? Мықтыдан да мықты болыпсың ғой. Қандай дәмді? Ас болсын. Ассаламу алейкум, Нұрған аға. Уағалейкум ассалам. Қалың қалай? Жақсы. Аяғы шыға ма? Әл ерте емес пе? Иә, ертерек барып, аяғызға мектеп көрсетейін дегем. Ойың дұрыс екен, алдымен тамақ ішіп алайық, жақсы ма? Мен ішіп алдым. Тамақ ішеміз, саған көп күш керек. Не үшін? Енді қыздарға біреу тисе кім қорғайды? Жүр кеттік, тамақ ішеміз. Аягөз! Осы қарағым. Қа. Қарағым. Осы ма? Иә. Жүр. Мына ермек. Ойыншығыңды жөндедім. Мам, мынау да жөнделді. Жөнделді ма? Айналайын. Ассалаумағалейкум, ата. Уағалейкум, ассалам. Балапандарым, қалайсыңдар? Қалдарың жақсы ма? Анашым, қалайсың? Жақсы, жаным қарға ма, көзге не болған? А, доп тиіп кетті. Ойпырмайды, оның сондай қатты ма? Шын айтасың ба? Саған не болсын, келме жат тергеп. Қалайсыздар, әке апа? Шүкір, балам. Келелеріңізбен жүріңіздер үйге. Қалайсың, қызым ол? Шүкір. Айналайын. Балапандарым, жаңды. Жаңдарым сол. Жүріңіздер, шай ішейік. Иә. Бұл кісілер кімдер? Қанаттың ата-анасы. Кіреміз. Сәлеметсіз бе?
Сәлеметсің бе? Мен ғой Ғалия. А, Ғалия, сәлем. Апай, мен баламды қайтарып беріңіздер. Сенің балаң бізде емес. Апай, өтінем. Қайтарып беріңіз, ол менің балам ғой. Балаң бізде емес деп тұрмын ғой саған. Енді қайда? Балалар үйінде. Қай жерде? Апай, өтінем, көмектесіңіз. Мекен жайын жазып аласың ба? Иә, қазір. Алақаныма жаза беріңізші. Рахмет. Балам? Иә. Нұрлан жұмысқа кеткен бе? Иә, Нұрлан жұмыста. Келіп қалар. Бұл біздің Аягөз деген қыз. Бәрекелді. Бұл кішкентай Сәуле. Менің есімім Әлібек. Үлкен жігіт болған. А мен Ермекпін. Ана Арман. Ой, сөйлемет. Кішкентай ғой. Ертең ержеткенде бұл бәріңді сөзден тілден қалдырып шешем болады. Менің есімім Зарина. Айналайын, бәрекелді. А менің есімім Әсем. Мен өскенде әнші болғым келеді. Айналайын, талабыңа нұр жаусын. Айқылы жақтарым. Ауыл қалай әке, не жаңалық? Шүкір, ауылым ане сен. Өткенде анау Әубәкір біраз сырқаттанып, әйтеуір ем-дом қабылдап, жазылып шықты. Ауылдың өзінде қазір үлкен кісілер қалды ғой, кәрі ортаң жастардың бәрі қалаға кеткен. Ой қызым, қоныстарың құтты болсын жаным. Үйлерің керемет. Бөлмелері жарық, кең, ауласы қандай. Гүлің жайнап тұр деген гүлдерің. Ой, рахмет. Бөлменің іші балалардың күлкісіне толсын жаным. Әумин. Аман болыңдар. Рахмет. Балам, ауыл қалып кетейін бе? Жалғыстырып жүрген жоқсың? А? Қалай? Ана, бір оқитын балалармен жақын таныстың ба? Бәрі өзің қатарды ма екен? Иә. Егер ауылға алып кеттесең, ештеңеге қарамаймын, алып кетемін балам. Малшыда мамандық. Жоқ әке, рахмет. Мен бұл жаққа оқуға келдім. Оқимын. Көзіңе не болды? Шындашы. Айттым ғой, соғып алдым деп. Жаңа мектеп есіктері қай жаққа ашыларын білмей жатырмын. Мен саған сенем балам. Осылай. Осылай келіп тұрам. Бірақ өзің айтарым, өз өзіңе берік бол. Сабағыңды дұрыс оқы. Қатарыңнан қалма. Балаңызға не айтып жатырсыз екен? Ер азаматтардың әңгімесі ғой. Ой, балапандарым, құлындарым. Айна алды. Әкел, маңдай. Жандарым, сұқ. Иә. Алла. Міне. Алла жақсы. Әні, кән. Аман бол. Әкел. Ал, құлындарым. Жақсы, аман есен сау болыңдар. Сау болыңдар. Иә. Айна алайын. Жақсы, жолдарыңыз болсын. Жақсы алтын. Келіп тұрасыздар ғой. Иә. Жақсы. Ал. Үйге кім бірінші жетеді, сол ең тәтті балалар. Кеттік, кеттік, кеттік. Жүр бұтам. Қалайсыңдар, ә? Не шүбіріп жүрсіңдер? Танысқандар, мұна мен досым. Жанат, араларыңды төбелесе алатындар бар ма? Олар әлді кішкентай ғой. Мен төбелесемін. Ой, жарайсың, біз жақ боласың. Аластырмашы олар. Өй, бізге көбірек адам керек қой. Қашанғы таяқ жеп жүре береміз? Денем ауырып кетті. Сен бұзау тепті дедің ғой? Я, бұзау тепкен. Ана үш бұзауды көрдіңдер ма? Солар тепті. Өш ауылымыз керек. Бірақ олар біз үлкен ғой? Есесіне біз көппіз. Әзіл деп жатқан ба? Әзіл қой өзі. Жүріңдер, біз мектепке кіре берейік.
Өзіндерім кәбеттерін дүзеу керек. Ой, мектепті мен жатқа білем. Қайсың? Сен өз спортпен айналысасың ба? Жоқ. Ой, бірек соққа үйретсем, оңай төбелесіп кетесің. Иә. Yeah. Мен сен іздеп жүрсем, осында келсің ғой. Арбан, қалың қалай? Қалай күшігім дауды ба? Бақор, а сен күшің бе? Иә, маған Нұрлан ағай берді. Арманды ұнатып қалған секілді. Ол табақ берген шығар. Табақ жегенді жақсы көреді. Иттердің барлығы табақ жегенді жақсы көреді ғой. Апарып онда үйіме байлап қояйын. Арман бір кісі емей тұрған секілді. Бұл адамдар жатырқаушы еді. Арманға тез жерен алыпты. Мен Бекон деген досым әрбір ит иесін өзі таңдайды дейді. Жарайды. Онда мен Арманға күшігім сыйлайын. Шынымен ба? Иә. Ағай, Арман қуанатын болды ғой. Келе жатыран, қорқақтар. Екең әлі мегірмеген бе? Әлде мұй керек жоқ па? Шаш жіберек бе? Оларда мұй жоқ болса, оны қалай шаш жібересің? Барлық адамда мұй болады ғой. Амна екеуінде жоқ. Күнде таяқ жейді. Бірақ қайтпайды. Одан да бізге ақша топ бере салмайсыңдар ма? Ақша жоқ бізде. Жоқ, жоқ. Осы жоқтан басқа айтатын күндерің бола ма екеуінің? Жарайды ау. Бүгін бізде ақша бар. Әкеліндеші. Бермейміз. Қазір тағы таяқ жесіңдер ғой. Дайымыз. Бүгін мен сен шығам. Бұзалар, кендер төбелесетін болсаңдар. Мынауың кім? Біз біргеміз. Иә, біз бандам. Қыздармен төбелесеміз. Соны айтам. Ертең бүкіл мектепке мазақ боламыз. Кеттік жүріңдер. Келесі жолы аямаймыз. Ақша екі еселенеді. Сендер бұл жерден не істейсіңдер? Екінші, ендігәрі бұндай іске араласпаңдар. Шынымен төбелесіп бастап кетсең не істеуші едіңдер? Төбелесер едік. Бүгін неге киім таза алып алып баратын болдың ғой? Жеңгені таң қалатын шығар. Жарайды жүр. Аға, сәлеметсіз бе? Менің балам осында ма? Сәлеметсіз бе? Балаңыз кім еді? Индира. Индира дейді? Иә. Yeah. Мен оны қайдан білейін? Мен сізді ана директорға кетіп барайын. Сол кісіден сұраңыз. Иә, yeah, иә. Yeah. Иә, yeah, мен қазір. Балым қайда? Мүмкін амандасарсыз. Баламды қайтарыңыздар деймін. Қандай бала? Мен оның осында екенін білемін. Міне. Баламды қайтарыңыздар. Егер қайтармайтын болсаңыздар, мен сіздерді сотқа беремін.